Бұл кездесуде қызылордалық жанкүйерлер де асыға күтіп, ел құрамасына үлкен сенім артып отыр. Қазақстан футбол тарихында болмаған көрсеткішке қол жеткізуге екі қадам ғана қалды дейді ардагер футболшы Абай Дүйсенбиев. Асхат Тағыберген мен Бақтияр Зайнудинов жоқ. Екеуі де травма алып отыр, шамал қиындау болады. Бірақ тренердің установкасын орындай алса, ойыншы ретінде айтамын ғой, дисциплина болса, жеңіске жетуге болады деп ойлаймын. Осы жалпы жақсы ойын көрсетіп отыр ғой. Неге ойнамастан осы біздің Қазақстан командасы, құрама командасы биіктен неге көрінбестен дегендей ойлар да шығып отыр. Қалған екі ойын ғой сол. Соны бәрін жеңу керек. Данияда ұттық, Северная Ирландияда ұтып отырмыз. Неге осы екі соңғы осы бір-екі қадам қала тұра соны орындамастан. Соны бәрін жанын салып ойнап жету керек жеңіске. Сан-Марино командасы енді ол әлсіз команда ғой, арасын айтқанда. Жартылай әуесқой футболшылардан құралған. Құрамында тек үш қана футболшы бар. Жаңа кәсіпқой футбол ойнайтын. Ол команданы біздің ұлттық құрама 90%-ға ұтады деп сенеміз. Біздің ұлттық құраманың бапкері қосалқы құрамынан ойыншылар шығарып, олардың деңгейін көріп, әуселесін байқайтын шығар деп ойлаймыз. Өйткені одан кейін 3 күннен кейінгі ойында Словениямен мықты құрамды алып шығады. Екі команданы біз ұтсақ, біз Құдай қаласа шығамыз Еуропаға. Барлық жанкүйерлер кім футболды түсінеді, кім футболды қызығады, мамандар болсын, жанкүйерлер болсын, барлығы сол екі ұтысты тілеп отыр. Екі ұтыс болса, Құдай қаласа, тарихта болмаған жағдай тіркелейін деп тұр.